Ё-моё. Е, тұрмайсың ба? Ё. Не қыласың? Джонни, мен мына жерде әлі жүрмін бар. Кешегі түсім ба десем. Кеше басымды ұрып алғаннан жаман ұйықтап қаптым ғой. Ей, Джонни, Не? Рейм мен Максим қайда кеткен? Олар тау жаққа бізге азық-түлікке, аң аулауға кетті. Ана жаққа. Олар қашан келеді екен? Жүр, біз де бір азық іздейік. Сендер өз Жүр, сарқырама жаққа барып келеміз. О, Су ішіп, су бет ішейікші. қолымызды жуып келейік. Мәс, мен кешегінен бері басым әлі ауырып жүр. Джонни, Неткен керемет керек. Несі керемет? Ох, Ох, жүзіп келемін. ох, неден керемет. Бет қолымды жуайын. Ах, керемет Бет болып қалдым қолымды ғой. жуайын, бет қолым. Ох, қарнымыз ашса, бір азық-түлік керек болатын шығар. Ох. Сенде азық-түлік бар ма? Піспеген балықтар бар. Ей, менің Мен ана қойды өлтіріп алып келейін. Мен балық аулай тұрайын. Менде қармақ бар. Бұл жерде балық түссе екен тезірек. О, балық, балық, балық. Ой, құры бір бұтақ қана шықты. Ей, Джонни, қайда кетіп қалдың? Джонни. Қойды өлтірдім мен. Той, мен кеттім. Сарқырамадан су алып келейін. Мен өзеннен алып іше салдым. О, батып кеткенсің ғой. О, шықтым ба, зор ғана еді. Ана Бақс, жерде, мында кел, ана мында кел. жерде. Немене? Мында Қай кел. жаққа? Мына Ай. кепе жаққа кел, мына. Иә, қазір мен су толтырып алайын. Ой, мына Мында мен суды бірдеңе тауып алдым. Мейлі, менің жанымда бір құбыжық жүр. Ай. Қаш, сол құбыжық. Ай, ай, ай. Үңгір тауып алдым. Үңгір мен көпір сынған. Сынған? Тоқта, ол жерде бір нәрсе болуы мүмкін. Ах, құлап кете жаздадым. Ай. Сынайын деп тұр. Мен Сынайын деп тұр екен. Мен кішкене. О, қай жақта ол көпір? Не Мына істеймін? жерде. Қазір. Абайлау керек, сынайын деп тұр. Қазір сен жаққа жүгіріп барам. Ах. Қазір. Мына жерде. Қайдасың? Қазір мен кепенің төбесіне шығып сені көрейін. Тоқта, сен қайдасың? Сен қайдасың? Сені көрмей тұрмын. Көпір Джонни. жаққа кел, көпір, көпір. Иә, көпірді көрдім. Сен сол көпір жақтасың ба? О, мында Көрдің бе? жұмыртқа бар. Иә, сені көрдім. Джонни. Мына көпір. Бізге ар жаққа көпір арқылы өту керек. Джонни, өтпе. Жоқ, жоқ. Құлап түстім. Мен сені құтқарам. О, Жоқ, а, бағым ауырайын. сен жүзу біледі екенсің ғой. Ұмытып кеттім. Джонни. Жоқ, бұл Көпірдің көпірден секіруге болады. Джонни, арғы бетке, неге? арғы бетке өтпе, Джонни. Джонни, Неге? бізді әлі талай қауіп күтіп тұрған сияқты. Сынған көпір, ұшақтың апаты, және де тылсым оқиғалар. Бұның бәрі бекер емес. Және де көптеген тылсым құбыжықтар. Бұның бәрі бекер емес, Джонни. Бізді бір қауіп күтіп тұрған сияқты. Біз қалай болса да Біз қалай болғанда да елімізге қайтуымыз керек. Абайлау керекпіз. Бізге көптеген тамақтар керек. Иә, ең бастысы бізге өзімізді қорғай білу керек. Джонни, ол жаққа бармай ақ қойған дұрыс сияқты. Менің ішім сезеді. Құбыжықтар жүр. Ол жақта бір жаман нәрсе бар сияқты. Ол жаққа бармай ақ қой. Садақ бар ма сенде? Жоқ, менде таяқ қана. Джонни, кәне, Біздің оданша үйшігімізге барып үйшігімізге қайтайық. Джонни, есіңде болсын, әрқашан абай бол. Максим мен Реймон аман болса екен. Реймон бізге садақ жасап кетіп еді ғой. Сундукты қарашы, сандықты. Мұнда екі садақ бар екен. Және де компас бар. Бірақ бұларды қазір Және де ол жерде Алдым садақ. Ол жерде алдындағы ұшақтан қалған тамақтар бар екен. Джонни, менің басым қатты ауырып тұр кешегінен бері. Мен жатып ұйықтай алайыншы.